Армысыздар, YouTube, міне стеллаждарға қойып жатырық. Стеллаж мынандай не? Не дейтін еді мынаның атын? Стеллаж ба? Полкілерге қойып жатырық. Міне ертең күз жақын қалды. Міне. Мынандай бет жабы аяқ киімдер, тесік-тесік сияқты. Өте арзан бағада деп айтып жатыр мына жақта. Бет тесік-тесік мынандай. Ертең жауын келе жатыр деген сияқты. Күн салқындайды. Табан мынандай қалың, көрдің бе? Мынау летний варианттар енді, жаз бітіп келе ғой қазір. Міне, біз де мынаны тастаймыз скоро. Мында жабықтарды киеміз ғой. Сол. Бағаларын білгілеріңіз келіп жатса, комментарийға жазып сұрасаңыздар болады. Осы жердегі адамдар бәрі айтып отырады. Мыналардың бағалары қаншадан екен. Міне. Турецкий производство мыналар. Түркиялық өнімдер. Базарда, мына Бөкен базарда Жұмабек деп келсең, осыларды айтады ғой. Түсіп те береді, келісіп те береді, ретпен де береді. Бағасы қаншадан қаншаға дейін еді? 5 мыңнан басталады арзаны. Арзаны 5 мыңнан басталады дейді. Қымбаты қанша? 50 мыңға дейін. Қымбаты 50 мыңға дейін дейді. Өздеріңіздің талғамдарыңызға байланысты. Мынандай баумен байланатын бар, сұқпа алып киетін бар мынандай. Мынау ертең оқушыларға арналған міне. Мектепке баратын оқушыларға. Размерін қарап жіберейік. 34 екен размері. Төменге подписаться басып, қоңыраушаны басып қойып отырыңдар. Мынау қаншанікі еді? Ол 18 мың тұрады. Мынау 18 мың тұрады. 18 мың теңге тұрады дейді, оригинал. Кожасынан ақ белгілі ғой, бүйтіп қараған кезде міне. Міне көрдіңіздер ма? Кожасынан ақ белгілі, былғарысынан ақ. Арзанның сорпасы татымас деп айта ма? Алғасын бір дұрыстауын алып кию керек аяққа. Ден сау болсын деп қойып. Міне. Мына былғарысынан көрініп тұр ғой, міне көрдіңіз ба? Таза теріден тігілген. Осыған обзор жасап жатқанымыз. Ал алып қосарларыңыз болса, комментарийға жазып, төменге подписаться басып, қоңыраушаны басып қойып отырыңдар. Мына арада 34 дей ма? 34 деген размерден бастап 18 мың дейді. 18 мың дейді, бірақ енді 18 мың қатып қалған баға жоқ. Бұл жерге келсең түсіріп те береді бағасын. Айтып жатыр мына жақта. Сосын мыналар бар міне. Спортивный вариант. Мыналар бар. Нағыз күзге арналғанда. Солай. Бұл жерде обзор жасай жүрсең көп қой міне. Толып жатыр мынандай. Жоғарыда міне. Замжевыйлар бар. Міне мынандай лакированныйлар бар. Міне жоғарыда мен көрсетіп тұрған. Бір қатар, екі қатар, үш қатар, төрт қатар, бес қатар ғой. Ал лайк басамыз, қанша адам қарап отқанын білейік, сосын төменге подписаться басамыз.